Мектепке қажет сапалы тауарлар мен тиімді бағалар мекенін білесіз бе? Татыран сауда үйі мектеп жәрмеңкесін ұйымдастырып, оқуға қажетті құрал-жабдықтарды 15% жеңілдікпен сатылымға шығарды. Қалтаға қонымды баға, жоғары сапа. Жыл сайын оқу маусымы қарсаңында Татыран сауда үйі осы ұстанымды негізге алып мектеп жәрмеңкесін өткізеді. Биылда сапалы тауарды сатып алушылардың қарасы қалың. Сапасын көріп тұрмын, жақсы российский заттар деп көрсетіп жатыр. Жақсы-жақсы, качество жақсы болған соң жақсы заттарын алып, балдарымызды қуантайық деп алып жатырмыз. Жеңілдіктері бар, жақсы оқушыларға мектеп құралдарын сатып алуға арнайы осы орталық ашылған. Қуаныштымыз, жаңа қағаз алдық. Барлық нелері іздеген тауарларын бір жерден табуға болады. Мұнда тауарлар Ресей, Германия, Франция секілді елдерден тікелей жеткізіледі. Сондықтан сөрелерде самсаған сапасыз оқу құралдарынан әлде қайда сапалы. Және оған қоса 15% жеңілдік қарастырылған. Мәселен, сөмке 1700, түрлі түсті бояғыштар 150, сондай ақ құрал салғыштар 200-300 теңге көлемінде сатылуда. 15% жеңілдікке жалпы сөмкелер, пеналдар, басқа да оқу құралдары кіреді, мектеп дәптерлерден бөлек. Дәптерлерге жеңілдік қарастырып жатқан осы 1-2 соңғы 1-2 жылдықтың көлемінде біз өнім беруші өндірушілермен сөйлесіп жатырмыз негізінен. Мүмкіндігінше барынша халыққа тиімді бағамен ұсынуға тырысып жатырмыз. Тиімді баға, жоғары сапаға негізделген шара 15 қыркүйекке дейін жалғасады. Айта кетейік, аталмыш мектеп жәрмеңкесі Асқар Тоқмағамбетов атындағы қалалық мәдениет үйінің жанында өтуде. Елдес Әбділда, Ахан Әлиев, Қанат Махамбетов, Қазақстан, Қызылорда телеарнасы.